Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Сулы аудармада әріптесім Шырын Қожбанова. Еңбек елеусіз қалмайды. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада еліміздің бір топ азаматына мемлекеттік сыйлық табыс етті. Ғылым саласындағы ең жоғары марапат Әл-Фараби атындағы сыйлық бір жеке және алты ұжымдық еңбек иегерлеріне бұйырды. Инновациясыз ғылым болмайды деген президент биылғы жыл Қазақстан ғылымына айрықша серпін берген жемісі мерзім болды деді. Елбасы бұл еңбектер көмірсутегі, ғарыш және ауыл шаруашылығы мен жаңа технологиялық істерге серпін берген жеткізді. Екі жылда бір рет табысталатын мемлекеттік сыйлықтың иегері атану үшін 26 ғылыми жоба ұсынылып, олардың ішінде тек жетеуі ғана іріктеліп алынған. Баршаңызды еліміздің келе жатқан тәуелсіздігінің күнінің 24 жылдығыменен құттықтаймын. Бұл біздің ең ұлық төл мерекеміз еліміздің. Біз егемендіктің жылға бергісіз әр күнін ерен еңбекпен қазір қайратпенен өркендеттік. Қазақстан күллі әлемге кемел келешегін ұмтылған жасампаз ел ретінде танылды. Қазіргі заманда экономика өсімін ғылым мен инновациясыз елестетуге болмайды, сондықтан мемлекет көңілді бөліп, қаражатты бөліп, қолдауды жасап жатқанын көріп отырсыздар. Мемлекет ғалымдардың озық тәжірибелеріне ұдайы қолдау көрсетіп келеді. Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлық ғылым мен техника саласындағы ең жоғарғы марапат болып саналады. Экспо көрмесі жақындап қалғандықтан 2017 жылға дейін Астана-Павлодар, Астана-Теміртау және Астана-Петропавл арасындағы тас жолдары қайта жөнделеді. Бұл туралы инвестициялар және даму министрінің орынбасары Рахым Ошақбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, көрме уақытында еліміздің түрлі өңірлеріне саяхат жасағысы келетін туристер саны көп болады. Ал сырттан келген меймандарды Қазақстанмен таныстыру үшін көрме кезінде 3000-дай мәдени шара ұйымдастырылмақ. Сол сияқты келушілерге ыңғайлы болу үшін көрме билеттері мен визалық жеңілдіктер де жан жақты реттеліп жатыр. Экспо көрмесіне кіру билетінің құнын әуе және теміржол билеттерінің бағасына кіргізу мәселесі шешімін тапты. Эйр Астана компаниясына ресми тасымалдаушы мәртебесі берілді. Көрмені өткізу уақытында елімізге халықаралық рейстермен келетін туристерге ұшақ ішінде арнайы ваучерлер таратылады. Кейін оларды компания кеңселерінде экспо көрмесіне кіру билетіне алмастыруға болады. Біз 2016 жылдың шілде айынан 2017 жылдың желтоқсан айына дейін 19 дамыған ел үшін визалық режимнен бас тарттық. Осы мемлекеттерден барлық туристер 15 күндік мерзімге визаны рәсімдемей келе алады. 2017 жылы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына кіретін 34 ел үшін де виза қажет болмайды деп жоспарлануда. Әлем елдері биылдың өзінде жасыл технологияны дамыту мақсатында 270 миллиард доллар қаражат бөлді. 2050 жылға дейін қуаттың 10-15% баламалы энергия көздері арқылы өндіру мақсаты тұр. Сондықтан экспо халықаралық көрмесі аясында шетелдік меймандармен тәжірибе бөлісіп, өз ғылыми жетістіктерімізді өзгеге көрсетудің маңызы зор. Мемлекет басшысы биылғы басты оқиғаларға орай тілшілерге берген сұхбатында осындай ой айтқан болатын. Астана экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасының орынбасары Әлішер Пірменовтің айтуынша, бұл тұрғыда көрмеге дайындық жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр. Қазірге дейін 57 мемлекет әлемдік шараға қатысатынын қуаттады. Алдымызға келе жатқан көрме арқылы біз әлемге өзіміздің осы бағытта атқарып жатқан жұмысымызды көрсетіп, сонымен қатар Астананы, біздің бас қаламызды әлемдік жаңа технологиялар, баламалы энергия дамыту орталығына айналдыруға бір үлкен мүмкіншілік болады деп санаймыз. Дегенмен де бұл жұмыс тек қана көрме барысында ғана шектелмей, көрмеден кейін де ары қарай дамиды. Мысалы, Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясында елбасының айтқан ұсынысына сәйкес, біз көрмеден кейін осы көрме нысандарын қолдана отырып, осы жерде халықаралық жаңа технологияларды, жасыл технологияларды дамыту орталығын ашу жөнінде ұсыныс айтылған болатын. Осыны іс жүзінде асыруға біз жұмыс атқарып жатырмыз қазір.
Бүгін Елордада тек отандық өнім сатылатын алғашқы сауда орталығы ашылды. Әмбебап дүкенінің ашылу салтанатына қатысқан қала басшысы Әділбек Жақсыбеков сөредегі тауарлардың сапасын көріп бағасына мән берді. Сөйтіп әкім дүкенінің алғашқы сатып алушысы атанды. Ол тоқылған жиде мен бірнеше балалар киімін таңдап 27 мың теңгеге сауда жасады. Тек қана Қазақстанда жасалған өнімдерді сататын дүкеннен шұлық, төсек, жабдық, маусымдық киімдер мен ресми костюмдерді де табуға болады. Ал сәнді бикештер мен болашақ аналар үшін дизайнерлік пальто да осында. Айта кетейік, дүкен ашылған күні 25 өндіруші өз өнімін сатылымға шығарды. Вопрос всегда был, где это можно купить? Қазақстанда жасалған тауарды қайдан сатып алуға болады деген сұрақ болатын. Міне соның жауабы. Бұл әмбебап дүкендегі тауардың барлығы өзімізде жасалған. Басты тауар құны қол жетімді. Айта кетейін, кәсіпкерлер бұл ғимаратты жалға алған үшін ақша төлейді. Екібастұздағы аты әлемге танымал алып көмір кеніштеріндегі жұмыстың бәрі қарапайым еңбеккерлердің қолымен жасалады. Шығыс кенішіндегі Әміреновтер әулетінің еселі еңбегі көпке өнеге. Отағасы Ришат Әміренов мұнда 30 жылдан астам еңбек етіп келеді. Әулеттің жалпы еңбек өтілі 120 жылға жақын. Ал Қазақстан нарығындағы энергетика өндірісіне қажетті көмірдің 70% Екібастұздан шығады. Аймақтағы ірі кәсіпорындар, энергетикалық кешендер көмірінің арқасында жұмыс істеп тұр. Бұл өсіп өнген, еңбегімен елге танылған үлгілі отбасы кеншілер шаңырағы. Бүтіндей бір әулеттің өмірі өндірісте өтіп жатыр. Көрінген таудың алыстығы жоқ, немереміз Хакімде келешекте осы кәсіпті жалғастыруы мүмкін дейді отбасы мүшелері. Біз балаларға сен ананы таңда, мынаны таңда деген жоқ. Біз енді уақыт талабына қарай, әкесінің жұмысына қарай сол қызығушылық болған шығар енді. Ұлда да, қызда да. Әйтеуір бәрінің де осы бір талабы. Еңбек ету қатарласа міне әкесімен бірге иықтасып келе жатыр. Тұңғыш қыздары Айнұр Маркшейдер, яғни жер телімдерін өлшумен айналысады. Олдың кішісі Ренат сол өлшінген жерді бұрғылайды. Бұдан кейінгі жұмысты алып роторлы экскаваторды тізгіндеген Ерғанат жалғастырады. Телген көмір әкесі басқаратын конвейерлерге жөнелтіледі. Глаза боятся, руки делают. Көз қорқақ қол батыр деген емес пе? Мынандай алып техниканы өзімізге бағындырып алдық. Айтайын дегенім, мені әкем кеніште жұмыс істеуге мәжбүрлеген емес. Бала күнімізден көмір кеніші жайында біліп өстік. Бұл алапат күш пен орасан қуаттың тоғысқан жері. Отағасы Ришат Әміренов басқаратын таспалы конвейер алынған көмірді жоғарыға көтереді. Ал бір ауысымда өндірілген қара алтын көлемін есепші болып жұмыс істейтін қыздары Бибінұр Әміренова біледі. Бір қызығы, шығыс көмірген ішінде Әміреновтердің күйеу балалары Дәурен мен Руслан да жұмыс істейді. Бірі электрик болса, екіншісі машинист. Үлкен ұлым роторный экскаваторда жұмыс істейді. Кіші ұлым машинист бурстанка қызметін істейді. Үлкен қызым маршейдер болып қызмет істейді. Оның қасында сіңілісі бар, Бақытгүл, горнорабочая. Сонымен тағы айта кетсем, төрт баламнан басқа қоса екі күйеу балам да осында жұмыс істейді. Содан біз өзі жұмыскер кеншілер династиясы, біздің жалпы осы разрезде істеген еңбек ақымызды қосатын болсақ, 120 жылға таяу болып қалды, 120 жылдай болып қалды. Екібастұзда туып өскен Ришат Әміренов 28 жасында ұстаздық қызметін тастап көмір кенішін ауысқан. Ауыр еңбектің тезіне төтеп берген жан кәсіби баспалдақтан көтеріліп келеді. Активный человек. Бұл жоғары өмірлік ұстанымы бар өте белсенді азамат. Отан сүйгіш жан, спортпен де шұғылданады. Өз ісінің шебері қашанда ұтымды ойлармен көзге түседі. Биыл Әміреновтер әулеті мерейлі отбасы байқауының облыстық турында үздік танылды. Республика бойынша да жүлделі орынға ие болды. Бірлік пен еңбекті ту еткен шаңырақ иелері мұны еселі еңбекпен келген жеңіс деп біледі. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, 24 кезет, Павлодар облысынан. Енді жаһан жаңалықтарынан. Бразилияның ірі қалаларында жаппай ереуілдер өтіп жатыр. Халықтың талабы бірі, олар президент Дилма Русефтің отставкасын қалайды. Наразылық шараларының ең ауқымдысы Сан-Паулуда өтті. Алаңға 80 мыңға жуық адам жиналған. Желтоқсанның басында Бразилия президентіне қатысты импичмент жариялау үдерісін бастау туралы мәселе көтерілген еді. Өйткені одан бұрын елдегі оппозиция өкілдері Дилма Русефке бюджетті бөлу кезінде заңды 5 есе басты деп айып тақты.
Алайда президент ханым мұндай айып артуға ешқандай негіз жоқ деп өзіне шаң жуытар емес. Билік біздің қаражатты орынсыз пайдаланғанын білеміз. Олар оны өз мақсатында жұмсаған. Біз бұған неге көнуіміз керек? Мұнай бағасы тағы да арзандады. Брент маркалы қаралтының бір барелі $39. Ал WTI-дікі $35.5 дейін төмендеген. Сарапшылардың пайымдауынша оған АПЕК-ке мүше мемлекеттердің мұнай министрлері өткізген Венадағы кездесуі түрткі болды. Өйткені ол кезде ұйым қаралтын өндіру квотасы бойынша бір шешімге келе алмай тарқасқан еді. 2015 жылы Қазақстан мен Қытай арасындағы әріптестік қандай деңгейде болды? Және ресми Астана мен Бейжин қай салада қарым-қатынасы бекемдей түсті? Көршілес Қытай кәсіпкерлері неге Қазақстанның инфрақұрылымдық жобаларына үлкен мән беріп отыр? Бұл әріптестік Қазақстан үшін не береді? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын Ұлы дала елінің шығысында жатқан шаруақор елмен әріптестіктің жаңа кезеңі атты арнайы репортаждан көре аласыздар. Бүгін сағат 17:15-те Қытайда мешікті тілшіміз Нұрбек Бекен Қазақстан мен Қытай арасындағы қарым-қатынастың қалай өрбігенін айтып береді. Еуродепутаттар елбасын халыққа жолдауы мен мемлекеттік арналарға берген сұхбатында айтқан әр сөзін басты назарда ұстап отыр. Себебі Қазақстан Еуроодақ үшін Орталық Азиядағы басты серіктес. Тәуелсіздік алғалы бері аймақтағы қауіпсіздік пен экономикасы қарыштап дамып келе жатқан еліміз Еуропа үшін маңызды екендігі даусыз. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаевтың Еуразиялық экономикалық одақ пен Еуроодақ арасындағы еркін сауда айналымын құру туралы ұсынысы екі тараптың да көңілінен шығып отыр. Это очень интересный подход президента Назарбаева. Нұрсұлтан Назарбаев халықтар арасында бейбітшілік пен бірлікті ұштастыра білген адам. Бүгінде Қазақстанда 100-ден астам ұлт өкілдері бір-бірімен тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Менің анам екінші дүниежүзілік соғыста Қазақстанға көшіп барған. Ол кісі көзі тірісінде жергілікті халықтың қонақжайлығы мен қайырымдылығын айтып отыратын. Сол үшін де мен сіздің елдеріңізге алғыс айтамын. Өзге де ақпараттар жөнінде Кеңес одағының батыры, авиацияның генерал-майоры Талғат Бигелдиновтың мүсіні Ресей Ұлы Отан соғысының орталық музейіне табысталды. Қазақстан мен Ресейдің бұндай ортақ бастамасына еліміздің Ресейдегі елшілігі де қолдау көрсеткен. Атақты қаһарманды еске алу үшін ардагерлер мен қоғам қайраткерлері жиналды. Салтанатты рәсімге Ресейдегі қандас бауырларымыз бен мектеп оқушылары да қатысты. Талғат Бигелдинов жеке құжаттарының көшірмесі де ресейлік әріптестердің қолына берілді. Батырдың мүсіні Берлин үшін шайқас залының алдында орнатылмақ. Өйткені Бигелдинов Берлин шайқастарында эскадрилияға жетекшілік жасаған үшін алтын жұлдыз медалін алған еді. Соғыстан кейін ол қоғамдық жұмыстармен айналысып қайырымдылық қордың президенті болды. Бұл қор Ұлы Отан соғысының мүгедектеріне көмектесіп, жетім балаларға жәрдемдескен. Біз бюстінің содан кейін портретін, содан кейін ол кісінің өзінің документтерін архивтен алып, әскери документтері, содың өз қолымен жазған өзінің автобиографиясы. Соны тапсырып отырмыз. Содан кейін сол кісіге арналып, осы Россияның осы музейімен бірігіп, біз ол кісінің атына памятный медаль шығардық. Сол медальдар жаңа беріп отырмыз. Мы глубоко благодарны. Батырдың мүсінін алып келген Қазақстан Республикасы генералдар кеңесіне алғысымыз шексіз. Талғат Бигелдинов жойғыш ұшақтармен соғыс жүргізудің тактикасын жақсы білген. Штурмовик бола тұра жойғыш ұшақтарға қарсы тойтарыс беріп, шайқасу мүмкін емес нәрсе. Бірақ Батыр Бигелдинов бұндай адам сенгісіз ерлікке бара білді. Хабарымыздың соңында қызықты ақпарат. Испанияда дәстүрлі Рождестволық жарыс өтті. Санта Клаус киімін киген 10 мыңнан астам адам мен эльф болып киінген 500 мың бала да жүгіріп өтті. Мұндағы мақсат 5,5 мың шақырымды қашықтықты еңсеру. Жалпы мерекелік шараға қатысу үшін әрбір адам 13 евроның билетін сатып алыпты. Себебі содан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалуы тиіс. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет. Келесі сағатта жаһан жаңалықтарымен қайта жүздескенше.